бүгін алматы облысы прокурорының орынбасары саян бакиров пен талғар ауданының прокуроры Ескендер бекбанов қызметіне босатылды бұл туралы бас прокуратураның баспасөз қызмет хабарлады ресми хабарламада олардың қылмыстық процесте заңдылықты қадағалау бойынша жұмысында елеулі кемшіліктердің болғаны жазылған сондай ақ бүгін алматы облыстық полиция департаменті шерзат болаттың өліміне қатысты тағы бір күдіктінің ұсталғанын мәлімдеді жедел тергеу шаралары жалғасып жатыр